Баршаңызға сәлем, сіздермен Үрбіш. Достар, дәл осы пиццаның қамырын мүлдем ашытқан жоқпын. Бүгін каналымызда ашытылмайтын қамырды үйрететін болам. Ол үшін бізге айран қажет, кез келген айран болады. Оған соданы қосып, жақсылап араластырамыз. Кішкене көпіріп, осылай реакцияға түскеннен кейін нан ашытатын ыдысымызға құямыз. Үйдің де, дүкеннің де айраны жарай береді. Енді ерітілген сармай қосамыз, маргарин де болады. Жарты шай қасықтай тұз қосып жіберіңіз, кішкене араластырып, міндетті түрде ұнды електің көмегімен өткізіп қосамыз. Сонда қамырыңызда іртіктер пайда болмайды және жақсы жұмсақ болады. Осы көрсетілген мөлшерден ұнды артық қоспаймыз, себебі қамырымыз қатты болып қалуы мүмкін. Достар, Instagram парақшама тіркелуді ұмытпаңыз, онда асханаға арнаған лайфхактар, жеңіл рецептер табасыздар. Жоғарыда көрсетілген менің логотипім немесе төменге тікелей сілтемесін тастап қойдым. Қамыр жаятын үстелімізге де жақсылап жаңағыдай нанды бір-екі айналдыра илеп жіберіңіз. Қамыр өзі осылай жұмсақ, былқылдақ болып тұрады. Қолыма жабысып жатыр екен деп қайта-қайта ұнды сала бермеңіздер. Міне қараңыздар. Қолға осылай кішкене жабысады, бұл қалыпты. 5-10 минутқа қалдырыңыз, осы кезде керек заттарыңызды турап алсаңыз болады. Яғни салмасына қосатын шұжық, қызанақ деген сияқты заттарыңызды дайындап қоясыз. Енді осы қамырды теңдей 3 бөлікке бөлеміз, яғни бізде 3 пицца шығатын болады. Жаюымызға ыңғайлы болу үшін кішкене ұнды себелеп тұрыңыз, бұл иленіп болған қамырға қатты әсерін тигізбейді. Оқтаумен жұқалап жая беріңіздер, себебі құрамында сода болғандықтан пісіп жатқан кезде қамыр көтеріледі. Бұл өзі 15 минутта пісетін қамыр, сондықтан қалың етіп жаюдың қажеті жоқ. Байқасаңыздар, қамыр бір келкі болып жайылмайды, қанша тырыссақ та, кішкене бәрібір көтерген кезде осылай созылады, бұл қалыпты. Енді пергамент қағазына орналастырып, осы жерде дөңгелек пішінге келтіріп, әдемілеп қолымызбен туырлап жіберсек болады. Міне әдемілі формаға келтіріп алдық. Енді майонез, кетчупты араластырып, бір келгетіп бетіне жағып шығамыз. Тек қана кетчуптың өзін жақсаңыздар да болады. Беті қызарып, әдем болып пісіп шығады. Салмасына шұжық пен қызанақты пайдаландым. Сіздер мысалға саңырауқұлақ, қайнатылған ет, болгар бұрышы өздеріңізге ұнаған затты қойсаңыздар болады. Майонезді осылай бетіне себелеп жердім. Осы кезде пешіңіз қызулы болсын, 180 градуста 15-17 минутта пісіріп аласыз. Пісіп шыққан соң сырды үккіштің көмегімен, яғни үлкен жағымен өткізіп қосамын. Менікі қарапайым пеш, яғни әсел пеші. Егер оған бірденен сырды бетіне сеуіп салатын болған кезде сыр күйіп кететін еді. Сондықтан пісіп шыққаннан кейін ғана соңында барып сырды өткіземіз және ыстық пешке 1,5 минутқа жібереміз. Еріп осылай әдем болып шығады. Міне достар, біздің пиццамыз дайын болды. Дәл осылай кезек-кезек тез-тез 15 минутта пиццаларыңызды пісіре бересіздер. Өте оңай, әсіресе қамырға қосатын зат күнделікті үйімізде табылады. Тіпті жай ғана бетіне салмасы ретінде қызанақтың өзін пайдалансаңыз, маргарита пиццасы сияқты болып шығады. Егер де сізге пиццаның осы жасалу жолы ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар, достарыңызбен де бөлісе жүріңіз. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмірқызы, келесі видеода кездескенше.